Тілсіз жаумен күрес. Өрт сөндірушілер орманды алқаптарда тұтанған жалынмен күресті жалғастырып, біршама аумақты сөндірді. 12 қыркүйектегі жағдай бойынша басым бөлігі ауыздықталды. Аймақтың төтенше жағдайлар департаменті мамандары мен орманшылар өңір аудандарындағы тұтанған өртті сөндіру үшін барын салды. 10 қыркүйек күні сағат 9:00-де 1900 гектарға жайылған Катонқарағай ауданындағы өрт ауыздықталды. Ал 11 қыркүйек күні сағат 17:00-де шамамен 1800 гектар жерді құрайтын Күршім ауданы Марқа Көл Бобровка орман шаруашылықтары және Төсқайын ауылдық округінің аумағындағы қызыл жалының бетін қайтарды. Бұған Шығыс Қазақстан облысы төтенше жағдайлар департаменті өрт сөндірушілері, орманшылар мен жергілікті атқарушы органдардың полиция қызметкерлерінің 255 адамы мен 29 техникасы жұмылдырылды. Оқиға орнында 4 тік ұшақ жұмыс істеді. Облыс әкімдігінің Ми-8, Қазақстан Республикасы төтенше жағдайлар министрлігі Ми-171 және Еврокоптер, Қазавиа құтқару сондай-ақ Қазақстан Республикасы қорғаныс министрлігінің Ми-17 ұшағы жіберілген. Сонымен қатар 12 қыркүйекте сағат таңғы 6:40 минутта құйған ауылдық округінің аумағында құрғақ шөп жанған заря учаскесіндегі өртте ауыздықталды. Алдын ала болжам бойынша аумағы 2000 гектар құрады. Облыс әкімі Даниал Ахметов жағдайды қатаң қадағалауда ұстауда екендігін жеткізді. Қазір жағдай тұрақты, демалыс күндері аймақ басшысы Күршім ауданына арнайы барып жедел штаббен кездескен болатын. Я здесь Күршім, пришел в Күршім. Мен Күршімдем. Қазір жағдай жаман емес, тұрақты. Жаңбыр жауса бізге үлкен көмек болмақ. Алтай ауданында Зыран орман шаруашылығы және Быков орман шаруашылығында шамамен 2400 гектар алаңда өртті сөндіруде. Қазіргі таңда елді мекендерге қауіп жоқ. Әр ауданда жедел штабтардың жұмысы ұйымдастырылған. Өртті сөндіруге барлығы 207 адам мен 29 техника жұмылдырылды. Сая Жарасқызы, Алтай ақпарат.